Сырымды жеткіз жырларым. Осындай атаумен Қармақшы ауданының құрметті азаматы ақын ұстаз Мұхамбетқали Шыңғысовтың туғанына 90 жыл толуына орай облыстық жазба ақындар мүшәйрасы өтті. Мұхамбетқали Шыңғысов ұлағатты. Ұстаздығымен қатар ақындық талантымен талайды тәнт еткен. Кеш барысында замандастары арда заматтың осы озық қырларын айтып естеліктерімен бөлісті. Мүшәйрада бақ сынаған 12 ақын әуелі арнау өлеңдерін оқса, келесі кезеңде еркін тақырыпта туындыларын ұсынды. Қазылар алқасының шешімімен бас жүлдені қызылордалық Ғабит Кәдірбай еншіледі. Барлық қатысқан ақындар арнайы алғыс хат, қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Қасиетті топырақта, жүз шайырды тудырған топырақта осы үлкен ұстаз, айтыскер, жыршы ағамыздың үлкен сатирик деп қырынан танып жатырмыз. Осы ағамыздың мүшәйрасында бір жүлде бөлініп жатқанымызға өз басым қуаныштымын. Келер ұрпаққа насихаттайтын ағамыздың жолын өлең тудыра алғанымызға өзімді бір марқайып тұрмын.